Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Несие алаяқтарына алданғандар азаймай отыр. Жалған құжат жасағандар 20 жастағы қала тұрғынының атынан 10 миллион теңге несиені рәсімдеген. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары Қарағандыға іссапармен келді. Шахтер командасы Ертіске есе жіберді. Премьер-лиганың 4-ші туры кеншілер құрамасы үшін сәтсіз болды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. 20 жастағы қарағандылық тұрғынның анасы Айғанша Қапашева ұлының атынан заңсыз несие рәсімделгенін дәлелдей алмай жүр. Төрт баланы жалғыз өзі тәрбиелеп өсірген ол ұлының алаяқтарға алданғанын айтып зар илеуде. Несие кезекті бір шаруа қожалығының мал басын көбейту бойынша алынған. Банкке өткізілген құжатта бозбаланың тұрақты мекенжайын шет ауданы деп көрсеткен. Баласына араша түсіп шырылдаған ана банкке ұлының атынан жалған құжаттар өткізілгенін айтады. Бізде ондай кредитті төлейтін ақшамыз да жоқ. Отбасымыз, өзіміз пәтер жалдап тұрып жатырмыз. Біздің редакциямызға қоңырау соққан Айғанша Қапашева әлі күнге дейін баласының қалайша алданып қалғанын түсіне алмай дал болуда. Айтуынша, оның 20 жастағы ұлы алаяқтардың құрбаны болып отыр. Тіпті жеке куәлігін тартып алып, 10 миллион теңгенің несиесін рәсімдегендер ұлымның өзін соққыға жықты дейді. Қомақты көлемдегі қаражаттың баласының мойнына ілмінілгенін тек 3 айдан кейін ғана барып білген. Соққыға жығылғанын естіген соң, оның өміріне қауіптің төнгенін сезген ана ұлын қаладан алыстатып жіберген. Құқық қорғау орындарына да өзі арызданған. Қалай ол балаға береді ондай документті, что хозяйствосы бар, что оның малы бар, даже қазір малдар чиппен дейді, ол чиппен нетілген дейді, ол чипті оның атында қандай несі бар. Менің балам атының ип ашыпты, соның бәрін маған сот арқылы шешіп, өзіне алсын кредитті. Ерке бұлан, может, менің баламды қорқытты ма, қандай жағдаймен алынған бұл. Қарқаралық тұрғынды шет ауданының азаматы деп көрсетіп, банкке жалған анықтама берген азамат қазір іздестірілуде. Телефоны сөндірулі, ешбір қоңырауларға да жауап бермейді екен. Сондан білгеннен мен осы жүгіруде жүгіру, әлі ешқандай нәтиже шыққан жоқ. Содан шықпағаннан кейін мен сотқа да бардым, областной акиматқа да бардым, чтобы шет ауданынан осындай документтер әкелген, сол шет ауданының әкімін де қарасын. Қазір бұл іспен құқық қорғау органдары айналысып жатыр, ал полиция бөлімшесінде аталмыш мәселе бойынша бізге ешкім де түсінік бермейді. Ал Қазыбек би атындағы прокуратураның тергеушілері алаяқтық қылмыстығын бұлтырын ашу оңай емес дейді. Себебі жеке басының куәлігін жігіттің өзі берген. Аталмыш факт Михайловка полиция бөлімінде сотқа дейінгі бірыңғай тергеп тексеру бойынша тіркелген. Бізге келіп түскен өтініш бойынша қазіргі бұл іс тергеліп жатыр. Құқық қорғау органдарының мамандары ағымдағы жылы 180-ге жуық алаяқтық іс тіркелсе, оның ішінде 5-і несие алу фактісі бойынша тергеуге жіберілген. Әзірге құпия түрдегі қылмысты істер ашылмай отыр. Себебі жалған құжат жасаушылар әртүрлі айла амалдарға барады дейді. Бұндай жағдайдың барлығын қадағалап отыру мүмкін емес. Азаматтарымыз құжат жағына салғырт қарамай, сақтық танытса екен деймін. Ғаламтор бетіндегі тапсырыстарды да тексеріп барып жүзеге асырса жақсы болар еді. Әдетте алаяқтар тауып алынған құжаттарды пайдаланады. Бұл жағдайлардың алдын алу үшін облыста бірыңғай база жасалуда. Ол арқылы банктер жеке куәліктерді тексере алады. Алайда несие ұйымдарының қызметкерлері де қылмыскерлермен сыбайлас болатын жайттарды жиі кездеседі дейді мамандар. Сондықтан азаматтардың құжаттарына мұқият болғаны абзал. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыз бойынша 11 сәуірден бастап 2 айлық тазалық жұмыстары басталады. Ең үздік аула, ең үздік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, ең таза бизнес және тағы басқа да номинациялар бойынша тазалық сақтауда белсенділік танытқандарға түрлі сыйақылар берілмек. Сондай-ақ аудандар мен қала көшелерінде жас көшеттер отырғызылып, жарық беруші көше шамдары ауыстырылмақ. Тақырыпты тілші жалғастырсын. Алқалы отырыстың әлқиссасы тұрғындарды кінәлаудан басталды. Көктем шығысымен үйлердің аулаларының қоқысқа толып кеткендері сондай, олардан аяқ алып жүргісіз. Тазалықты тұрғындардың өз сақтамайды деп кінә артқан басшы, қоқыс қалдықтарын қолмен жинауға міндетті емеспіз деді. Айтуынша, қоқысты тастағандар мемлекеттік қызметкерлер емес, тұрғындардың өздері. Көктемгі су тасуы болсын, оның өтуі аймақтарда тазалау секілді мәселелерде өздерін көрсету керек қой.
отырып алады да ойларына келгендерін айтады. Мына жерде мынау дұрыс емес, мына жер шашылып жатыр, әкімшілік тазаламайды деген сөздер жиі айтылады. Оған да өздері сол кемшіліктерді анықтап, мәселенің шешіміне қолғабыстарын тигізсін. Қыстың тоңы кетіп, қардың шеті сөгілгенде көшелерде, үйлердің ауласында шашылып жатқан қоқыстар бірден көзге түседі. Түрлі сусындардың бос бөтелкелері, жылтыр пакеттер, тамақ қалдықтары тұрғындардың тазалық сақтау мәдениетінің төмендігін көрсетеді дейді мамандар. Алдағы 2 ай бойы қоқыс қалдықтарын жинау жұмыстары жоспарланып қойса, Теміртау қаласы тазалық санитариясын бастап та кетті. Ал қалалық сенбілік жұмысы 16 сәуір мен 21 мамыр аралығында өтеді деп күтілуде. Облыстық сенбілік 23 сәуір мен 14 мамыр аралығында жүргізілмек. Ең үздік аула, ең үздік тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, ең таза бизнес және тағы да басқа номинациялар бойынша тазалық сақтауда белсенділік танытқандарға түрлі сыйақылар берілмек. Сенбілік жұмыстарына барлық мекемелер мен ұйымдар қызметкерлері толықтай қатысулары керек деді Нұрмұхамбет Әбдібеков. Тек бастауыш сынып оқушылары ғана бұл жауапкершіліктен босатылмақ. Аймақ басшысы тұрғындарды бұл шарадан қалыс қалмауға шақырды. Себебі тазалық қоқысты жинаған жерде емес, оны сақтаған кезде болады деді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары Қарағандыға іссапармен келді. Кәсіпкерлермен өткен көшпелі жиын барысында отандық бизнесті дамыту және туындап отырған кедергілер жайында мәселелер талқыланды. Биылғы жылы облыс бюджеті 25%-ға кеміген, сондықтан тек тиімді салаларға ғана инвестиция салыну қажет. Жиында облыс әкімі өңіріміздегі кәсіпкерліктің жай-жапсарын түсіндіріп берді. Жиын барысында 7 жоба талқыланды. Онда меншікті мүлікті заңдастыру, тиісті мекемелерді жекешелендіру, отандық өнімдерді көбейту әрі сапасын арттыру, жерді тиімді пайдалану сияқты мәселелер. Қарағанды облысы орталық өңірде орналасқандықтан индустриалды өндіріс қалыптасқан. Мұнда отандық өнімдер шығарылып та жатыр, әрі экономикалық тиімді тұстар да жетерлік. Ал аймағымыздағы игерілмеген жерлерді пайдалану болашақтың еншісінде. Біз өткен жылы жерді мемлекетке қайтарғанда 1 миллионнан астам жер игерілмеген. Бұл жағдай алдағы уақытта әлі де жалғасады. Біз жерді текке ұстап отырмай, пайдалана алатындарға беруіміз қажет. Кәсіпкерлер де ұлттық палата басшыларына өзекті мәселелерді атап өтті. Шаруа қожалықтары ауылдық жерде болғандықтан несие алуда көптеген кедергілерге кезігеді. Сондықтан несие алу жолдары жеңілдетілу керек. Ал ArcelorMittal Теміртау компаниясы жұмыскерлердің айлығын төлей алмай отыр. Ол да шешілмеген түйінді түйткіл болып тұр. Мемлекеттік сатып алуда әлі ашықтық қалыптаса қойған жоқ. Әкімшілік кедергілер де жетіп артылады. Кәсіпкерлер ұлттық палатасы өзіміз комиссия құрамыз. Сол комиссия өңірлердегі кәсіпкерлерге көмектесу тетіктерін, бизнесті дамыту жолдарын қарастырады. Оның ішінде отандық өнімдерге басымдық беріледі. Тиісті мекемелерді жекешелендіргенде тәуелсіздік алған жылдардағыдай бейберекет емес, жүйелі түрде жүргізу қажет. Ол үшін кәсіпкерлік палатасында комиссия мүшелері өңірдегі мәселен жағдайға қарай өздері реттеуі тиіс. Себебі аймақтағы бизнестің дамуы облыстың өркендеуіне әсер етеді дейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзіліске кезек береміз, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Мектеп басшыларына қысым көрсетіп, ақша бопсалаған алаяқтар құрықталды. Өздерін профильді министрліктің комиссия өкіліміз деп таныстырғандар облысымыздағы 10 білім ордасын тексеріп, ақша талап еткен. Осы жылдың 8 сәуірінде 102 телефонына Ақбастау селосының мектеп директорынан хабарлама түскен. Білім мекемесінің басшысының сөзінше, бейтаныс адамдар профильді министрліктен келген салалық комиссия өкіліміз деп өздерін таныстырып, 100 000 теңге ақша талап еткен. Мұндай талапты орындамаса, сол білім орнынан ілік іздейміз деп қорқытқан. Аталмыш факті бойынша іс қозғалып, ұйымдасқан қылмысқа қарсы орталық қызметкерлерімен 3 қылмыскер құрықталды. Ұсталғандардың бірі бұрын істі болған 54 жастағы қала тұрғыны болып шықты.
Ол жұмысқа әрекетін жүзеге асыру үшін қасына екі көмекші ерткен. Бірі діттеген жерге тасыған көлік жүргізушісі болса, екіншісі ресми іс-қағаздар дайындаған. Мектеп директорынан 100 мың теңге бопсалаған туралы мойындау көрсетпе белгілерін берген бұрын сотты болған 54 жастағы қала тұрғыны анықталып ұсталды. Алдын ала тергеу барысында күдіктілер дәл осындай басқа да 9 ауылдық мектебін тексергені анықталды. Аталған факті бойынша алаяқтық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Әлемде де, елімізде де діни экстремистік жағдайлар түрлі келеңсіздіктер туғызуда. Қарағанды экономикалық университетінде сала мамандары студенттерге діни экспансияның алдын алу шараларын түсіндірді. Ғылыми-практикалық конференцияға қаламыздағы оқу орындарының студенттері мен дін істер департаментінің өкілдері және Ресейден келген мамандар да қатысты. Дін істері басқармасы мамандарының айтуынша, еліміз тәуелсіздік алған өтпелі жылдар мысықтабанда еніп кеткен теріс бағыттағы діни сектолардың кесірінен туындаған қоғам дертімен сала мамандары күресумен келеді. Осындай түсінбестіктің әсерінен ата-ана туған жерін тастап Сирияға кеткен жастар, Жамбылда батыс өңірінде орын алған экстремистік жағдайлар көпшілікті алаңдатуда. Аймағымызда 318 діни бірлестік тіркелген. Тіркелген бірлестіктер елімізде өзара ынтымақта қызмет атқаруда. Ғаламторда бүгінде гаджеттерде, әлеуметтік желілерде қажетті мағлұматтар жеткілікті. Facebook, Twitter, Mail.ru бәрінде дұрыс бағытта профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Сонымен қатар ақпараттар жаңартылып отырады. Бүгінде Қармуде дін істері мамандығы оқытылады. Сәкен Сейфуллин Қазақ драма театрының режиссері Кеңес Жұмабековтің адасқындар спектаклі де республика театрларында сахналануда. Мәдени, діни, рухани байланыстарды нығайтуға түрлі шаралар атқарылып келеді. Еліміздің тұрақтылығына нұқсан келтіретін қайшылықтарға байланысты профилактикалық жұмыстар да жастар арасында үнемі жүргізіледі дейді мамандар. Бұл жерде талқыланған мәселелер этностардың өзара мәдени байланысы, қазақстандық дін аралық келісімнің үлгісі, дәстүрлі және дәстүрлі емес діндердің тарихы, сондай-ақ ең басты мәселе діни экстремизмді болдырмау жолдары қарастырылуда. Мұсылмандар діни басқармасы дін мәселесін сан ғасырлар бойы қалыптасқан ұлттық дәстүрмен бірге қарастыруда. Сондықтан шетелден оқып келген жастар да өз қызметін еліміздің ұстанған бағытына қарай атқарады. Тыныштық пен татулықты бағдарлаған еліміз өзге мемлекеттермен де, өзге этностармен де достық байланыс орнатқан. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге ұлт өкілдері Абай Құнанбайұлына арналған шығармашылық кештер жиі өтілгенін қалайды. Қазақ жазба әдебиетінің негізін салған тұлғаның шығармашылығымен кеңірек танысуға талпыныс білдіргендер қаламызда дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын Абай оқуларына қатысты. Ақын қаламынан шыққан өлеңдері мен әндері Кеншілер шаһарының политехникалық колледжінде шырқалды. Абай Құнанбайұлының көзімнің қарасын орындаған мына қатысушы өзін Денис Каневец деп таныстырды. Қаламыздағы көлік техникалық колледждің бірінші курс студенті мұндай шаралардан қалмайтынын айтады. Ақынның өлеңіне жазылған әндерімен қатар қара сөздерінде жаттап келген студент Абай әлемімен жақын танысу үшін кештер көптеп өткізілсе дейді. Маған Абай Құнанбайұлының поэмалары, қара сөздері ұнайды. Мен бүгін қара сөздерді 24-ші қара сөзді айттым. Әнді айттым, көзімнің қарасы. Жастар дамыту орталығының ұйытқы болуымен ұйымдастырылған шараға қаламыздың жоғары оқу орындары мен колледж студенттері және мектеп оқушылары шақырылған. Тіпті шараның ауқымдылығы сонша қатысушылардың қабілет қарымын тану үшін арнайы қазылар тағайындалыпты. Олардың арасында елімізге белгілі ақын Серік Ақсұңқарлы мен белгілі филолог ғалым Қойлыбай Асанұлы бар. Абай оқулары өтіп жатыр. Бұл дәстүрлі мереке өзі жылда өтеді. Бұл мерекеге 19 қатысушы келді. Әртүрлі жоғарғы оқу орындарынан, техникум колледждерден және мектеп оқушыларымен 9-11 класстың арасындағы оқушылар келді. Бұл адами құндылықтарды насихаттау, Абай шығармаларын насихаттау мақсатында өтіліп жатыр. Шарада қатысушылардың ақынның өлеңдері мен әндерін нақышына келтіріп орындау мәнері, сонымен қатар Абай шығармашылығымен қаншалықты таныс екендігіне көз жеткізу үшін сұрақ-жауап ретінде білімдері тексерілді. Жарыс жеңімпаздарына мақтау қағаздар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің мектептері білім беруде инновациялық жүйені қолдануы тиіс. Облыстық педагогтардың біліктілігін арттыру орталығында педагогикалық оқулардың облыстық кезеңі өткізілуде.
онда 7 түрлі үлгіде сайыстар ұйымдастырылады. Жоғары нәтиже көрсеткен 7 ұстаз республикалық педагогикалық оқуларға жолдамалады. Балқаш қаласындағы 15-ші мектеп-лицей 7 жылдан бері оқушыларға білім беруде. 44 сыныпта 1800-ге жуық бала оқиды. Білім ошағында халық педагогикасы арқылы әлемдік деңгейде мектепте оқыту стандарттары балабақшадан бастап кезең-кезеңмен жүзеге асырылуда. Бұл мектептің ұстаздары Британ кеңесіне қатысып, халықаралық дәрежеде білім алып жатыр. Біз үнемі ұстаздар қауымы педагогикалық жұмыстың нәтижесінде жалпы қазақ орта мектебінен мектеп лицей статусына өттік. Ол өте педагогикалық жүмен ұстаздардың үзіксіз еңбегінің нәтижесінде 2014 жылдың 1 қыркүйегінен жаңа бағытта жұмыс жасап атырмыз. Инновациялық оқыту бағдарламалары бойынша педагогикалық оқулар республиканың барлық өңірінде аудан қалаларда да жалғасуда. Елбасының білім беруді жетілдіру тапсырмасы бойынша министрлік мектептерде жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде оқыту бағдарламасын ұсынды. Қоғам тарапы екі жарылғанмен бұл жүйе бірден емес, бірте-бірте жүзеге асады дейді біліктілікті арттыру орталығының басшылары. Осы уақытқа шейін көріп отырмыз, 25 жылда қазақ тілінің көсегесін көгергені шамалы болып тұр. Мінекей енді біз осындай революциялық жолмен, яғни барлық мектептерге бірдей үш тілде білім беруді кіргізу арқылы осыны жүзеге қазақ тілі мәртебесін көтеруге көтере аламыз деген ойдамыз. Біздің педагогтар басқа тілде сабақ беруге дайын емес шығар, біртінде осыған байланысты жұмыс жүргізіліп келеді. Бұл бірден бір күнде кіргізілетін дүние емес, бұл үлкен жоба. Білім сайысына облыс бойынша 150 жоба келіп түскен, оның 50-і іріктеу кезеңінен өтті. Ал жеңімпаздар республикаға жіберіледі. Өткен жылы облысымыздың ұстаздар дәл осы байқауда 1-ші орынды жеңіп алған. Биыл да қарағандылық ұстаздар жеңіс тұғырынан көрінуге үлкен үміт артуда. Жаңабек Нарев, Олжас Қабасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық бизнес ассоциациясының өкілдері бас қосты. Кәсіпкерлер қауымының қолға алған ісін алға бастыру мақсатында ұйымдастырылған көрме жұмысы бизнес өкілдерінің жиынына ұласты. Дағдарыстан тұралап қалмай өндірісті әрі қарайғы жаңғырту жолы іскер Қарағанды бизнес ассоциациясының жылдық жиналысында талқыланды. Іскер Қарағандылық бизнес ассоциациясының жылдық жиналысы көрме жұмысымен басталды. Мұнда 30-ға жуық кәсіпкер өз өнімдерін әкелген. Көрмеге қойылған өнімдердің арасында пластикалық құбырлар да, арнайы киімдер мен сүт өнімдері де, электротехника, тіпті аруана косметикасы мен VIP-касса да бар. Қазақстан кәсіпкерлер қауымдастығы басқарма мүшесі Жұмабек Жанықұловтың айтуынша, мұндай жиынды ұйымдастырудың маңызы өте зор. Онда 90 ауыз сөз болған мәселенің тобықтай түйіні шешілмек. Бұндай жұмыстардың негізгі мақсаты кәсіпкерлеріміздің көкейінде жүрген сұрақтарын бір-бірімен бөлісу. Бөліскен нәтижесінде көптеген сұрақтарды тез ауқымда шешуге болады. Себебі әр кәсіпкердің сұрағы, жаңағы мысал айтып кететін болсақ, бір кәсіпкердің кішкентай сұрағы басқа бір кәсіпкер үшін үлкен сұрақ болуы мүмкін. Кәсіпкер белсенділігін арттыруды мақсат еткендер жылдық есеп беру жиынын ұйымдастырумен қатар жыл бойына түрлі конференциялар мен бизнес форумдар өткізіп тұрамыз дейді. Айтуларынша өзара тәжірибе алмасу, кәсіпкерлікті қолдау бойынша бағдарламалар жайлы ақпарат беру іскер қауымдастық үшін өте маңызды. Сондай-ақ жылдық жиында атқарылған істер мен жүзеге асқан жобалардың өміршеңдігі де сөз болды. Қарағандылық іскер бизнес ассоциациясының директоры Манас Сейтқожиннің пікірінше, бизнесменге дағдарыс кезінде серіктес табу өткір күйде тұрған жағдай. Біздің мақсат кәсіпкерлікті енді жаңа бір деңгейге шығару, білімдерін арттыру, тәжірибелерін арттыру, шетелге шығу, біздің шетел мен Қазақстан ішіндегі мүмкіншіліктерді қолдау, оларға сол мүмкіншіліктердің жаңа нелерін көрсету, партнер табу, жаңа бірлікте жоба жасау, кәсіпкерлік соларға шақыру. Еліміз бойынша кәсіпкерлер ассоциациясының құрамына 6 ассоциация кіреді. Оның қарамағында 1000-нан астам кәсіпорын бар. Оның бір мүшесі іскер Қарағандылық бизнес ассоциациясы. Бүгінгі маңызды жиынға 150 бизнес өкілі қатысуда. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында спорт жаңалығы. Қарағандылық Шахтер командасы павлодарлық Ертіс құрамасына есе жіберді. Премьер-лиганың 4-ші туры аясында өткізілген ойын 0-2 есебімен аяқталды. Кеншілер футбол клубының кезекті ойынын көру үшін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те келді. Матч Теміртаудағы Металлург стадионында өтті. Әдеттегіде кеншілер командасына нәтижелі ойын күтетін жанкүйерлер бұл жолы Металлург стадионына ағылды.
Ойын басталысымен ақ екі команда да алға шығуға талпыныстарын көрсетті. Бірі жойқын шабуылдар жасаса, бірі қақпаны қорғауға кіріскен. Алайда жанкүйерлердің командаға деген сенімдері ұзаққа созылмады. Ойынның 28-ші минутында ертістіктердің көтерген добын бұрыштамадан Георгас Фрейдмас баспен бақтып, гол салды. Есеп 0-1. Павлодарлық команданың голынан соң кеншілер клубы қарсыластардың алаңында жиі көрініп, таразы басын тең түсіруге талпынған шахтерліктер ойынның бірінші жартысында гол сала алмады. Ертіс құрамасы қақпамызға гол салып жіберді. Олар алдың орындағы командалардың бірі болғандықтан қарымы да күшті. Алда қандай ойын болатыны кесіп айта алмаймын. Ойынның екінші жартысында команданың бас жаттықтырушысы Йозеф Вукушич финдік Эрфан Зенеледі алаңға шығарумен де түгендіре алмады. Керісінше павлодарлықтар өз ұпайын еселеп әкетті. 58-ші минутта ертістіктерін тағы бір мәрте көтерген бұрыштама добын Семир Керла сәтті пайдаланды. Қорғаушылардың қателігінен соң Ертіс ойыншысы есепті 0-2-ге жеткізді. Гагита Гого по традиции. Заброс штрафную и хорошо, и 0-2 в Караганде. Отличный момент сейчас. Премьер-лигадағы алғашқы ойындарын сәтсіз бастаған Шахтер командасы әзірге турнирлік кестеде соңғы орында тұр. Ал Ертіс болса, кеншілер командасын жеңгеннен кейін бірінші орынға тұрақтады. Жерлестеріміз келесі матчын 13 сәуірде сырт алаңда Алматылық Қайрат клубымен кездесетін болады. Нұрлат Қонысбай, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келген ақпараттар легі осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.